Жаңалықтар қызметі өз жұмысын одан әрі жалғастырады. Студияда Жамбыл Зейнолла. Ауғанстанның Нангархар провинциясында ораза айт мейрамын тойлау кезінде жойқын жарылыс болды. Салдарынан 20 адам қаза тауып, 16 түрлі жарақат алған. Жанкешті жарылғыш затты талибан өкілдері мен елдің қауіпсіздік күштерінің кездесу өтіп жатқан уақытта іске қосқан. Әзірге шабуылды кімнің жасаған анықталған жоқ. Ал Кунар провинциясында пакистандық талиптердің көшбасшысы Фазлулла Молданың көзі жойылды. Бұл операцияны ақштың әскери әуе күштері ауған үкіметінің қолдауымен жүзеге асырған. Бірнеше күн бұрын үкімет ораза айт мейрамының басталуына байланысты талибан қозғалысымен бірнеше күн оқ атпау туралы келісімге келген еді. Ал Венесуэла астанасы Каракастағы түнгі клубтың бірінде көзді жасаурататын граната жарылып 21 адам қаза тапты. Оқиға студентті кеш өтіп жатқан кезде болды. Клубқа келген екі жігіт сөзге келіп олардың бірі граната лақтырған. Сол сәтте ғимарат ішінде адамдар газға тұншығып тапталып қалған. Оқиға орнына жеткен полицейлер гранатаны жарған күдіктімен тағы 6 адамды ұстады. Олардың екеуі кәмелетке толмаған. Мекеме иесі де тұтқын қалынды. Қайғылы оқиға кезінде клубта 500-дей адам болған. Футболдан әлем чемпионаты өтіп жатқан Мәскеуде оқыс оқиға болды. Такси жүргізушісі шаһардың орталығындағы көшенің бірінде көлігін басқара алмай жаяу жүргіншілерді қағып өтті. Салдарынан 8 адам жарақат алды. Жапа шеккендердің арасында 3 шетелдік бар. Жол апатынан кейін күдікті оқиға орнынан із суытпақ болған, бірақ оны полицейлер қолға түсірді. Белгілі болғанда көлікті Чыңғыз Анарбек есімді 28 жаста Қырғызстан азаматы тізгіндеген. Такси компаниясында жұмыс істейтін жүргізушінің 2022 жылға дейін адам тасымалдауға рұқсаты болған. Қазір тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Жол апатының қалай болғанын өзімде түсінбей қалдым. Тежегіштің орнына газды басып жібердім. Бәрі қасқағым сәтте болды. Ұзақ уақыттан бері ұйқым шала болып шаршап жүрген едім. Ал ел ордасы Астанада триатлоннан халықаралық жарыс өтіп жатыр. Айтулы шара бас шаһардың 20 жылдық мерейтойына орайластырылған. Сайысқа әлемнің 47 елінен 1300-ден аса адам қатысуда. Оның 700-ге жуығы еліміздің спортшылары. Жалпы триатлон 3 спорт түрін біріктіреді. Алдымен қатысушылар шамамен 2 шақырымды жүзіп, одан кейін 90 шақырым жолда велосипедпен тағы 21 шақырымды жүгіріп өтуі тиіс. Осылайша барлық қашықтықты бағындырған спортшы темір адам атанады. Қатысушылардың арасында олимпиада чемпиондары Серік Сәпиев, Александр Винокуров пен велошабандоз Асан Базаев және белгілі триатлоншы Томас Дрейер бар. Орал қаласында сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметі жатақханаларды тексеруге кірісті. Департамент қызметкерлері алғашқы рейд кезінде 6 колледждің студенттік тұрғын жайларын аралап шықты. Тексеріс барысында жатақханада тамыр таныс арқылы оқу орнына еш қатысы жоқ кездейсоқ адамдардың тұрып жатқаны анықталды. Әсіресе мұндай жайттар жазғы демалыс уақытында жиі кездеседі. Мәселен, Жаханша Дос Мұхамедов атындағы педагогикалық колледждің жатақханасын 300 шәкірт мекендесе, соның жартысына жуығы өзге білім ордаларының студенттері болып шықты. Мұндай рейд жоғары оқу орындарында да өткізілмек. Біздегі бар мәлімет бойынша бұнда қысқы сабақ уақытында 112 басқа колледждің студенттері тұрған. Енді оның ішінде жалпы 105-і Орал гуманитарлық техникалық колледжінде, қазір біз нақтылап жатырмыз, қандай себеппен, қандай негізде тұрды. Егер де қорытындысы бойынша өзге студент емес адамдардың тұрғаны, не болмаса мүлдем жаңағыдай оқу орнына қатысы жоқ адамдардың тұрғаны болса, тәртіп шаралар алу жөнінде мекеме басшыларына ұсыныс береміз. Қостанай облысында мақсатты пайдаланылмаған жер телімдерін енді ауылдық мемлекеттік инспекторлар анықтайтын болады. Оларды аудан әкімдері тағайындады. Жер кодексіне осындай өзгерістер енгізілді. Жаңа талап биылғы жылдың мамыр айынан бастап күшіне енді. Ауылдық жер инспекторлары көктемгі дала жұмыстарынан кейін өз қызметіне кіріседі. Айта кетейік, соңғы 3 жылда облыс бойынша ауыл шаруашылығы мақсатындағы 20 мың гектар жер мемлекеттік қорға қайтарылған. Олардың дені Таран, Қарабалық, Қамысты аудандарына тиесілі. Биыл одан 3 есе көп алқап мемлекет меншігіне өтуі мүмкін. Қазір облыстағы 60 жер пайдаланушы инспектордың жіті бақылауында. Олардың иелігіндегі алқап көлемі 350 мың гектарға жуық.
Мы аграрный регион. Біз аграрлы аймақпыз. Сондықтан жерді өз мақсатында пайдалану облыс үшін өте маңызды. Қараусы жатқан топырақ құнарлығы жоғары алқаптар көп. Міне соларды қолынан іс келетін нағыз жаңашыр адамдарға берсек, одан жер иесі де мемлекетте пайдаға шығады. Балқаш қаласының кәсіпкерлері биыл қомақты қаржыдан қағылуы мүмкін, себебі күн райының салқын болуына байланысты туристік маусым кеш ашылды. Қазірдің өзінде жағажайлар бос, қонақүйлер қаңырап тұр, ал былтыр дәл осы уақытта жан-жақтан жиһанкездер ағылып пайдаға кенелген едік, дейді бизнесмендер. Соның нәтижесінде өткен жылы жергілікті бюджетке 160 миллион теңге табыс түскен, ал биылғы кіріс қандай болмақ? Оны осы өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы анықтап көрді. Әлем бойынша мұнайдан кейінгі ең үлкен табыс көзі туризм. Жұмыр жерде оның жемісін жеп отырған мемлекеттер аз емес. Өткен жылы Балқаш көліне 31 мыңнан астам турист келіп, қала бюджетіне 160 миллион теңге табыса келген. Ал биыл күннің суығынан туристік маусым тым кеш басталды. Жағажайда бірде-екілі жергілікті тұрғындар болмаса, туристердің қарасы мүлдем көрінбейді. Кәсіпкер Тілеугерей Маканалин былтыр дәл осы уақытта демалыс орны жиһанкездерге толы болатын дейді. Сол кезде жақсы табыс тапқан ол, биыл жаңа қонақ үйдің құрылысын бастаған. Енді шығынға батамын ба деп қорқады. Жас келмей, кешіп келіп отыр. Сондықтан да әлі бізде туризм басталмай отыр. Негізі шығынға түседі ғой, өйткені біз өзі осы августтың 15-16-ға дейін жұмыс істейміз. Өйткені білесіздер ғой, әлгі балалар сабаққа дайындау керек. Сол уақытта туристер азая бастайды. Қазір Балқаш қаласында 50-ден астам туристік нысан жұмыс істеп тұр. Оған тәулігіне шамамен 3000 адам тоқтай алады. Ал шаһардың маңындағы 17 шақырымға созылған жағажайда 6 демалыс орны бар. Бірақ мұнда да әлі күнге ешкім келген жоқ. Оған басты себеп көл суы жылымаған. Ал демалыс құны былтырғы жылғы бағадан еш қымбаттамапты. Цена отдыха в Балқаше, она, в принципе, вот в сравнении. Соңғы жылдан бері демалыс орындарда баға қымбаттаған жоқ. Тұрақты күйде тұр. Соның арқасында мұнда келушілердің 70% отандық туристер құрап отыр. Яғни Балқаш жағалауында демалу ел азаматтары үшін қолжетімді бола бастады. Егер күн жылы болса, шомылу маусымы 42-ке дейін созылуы мүмкін. Сондықтан қазір келмеген туристердің орны сол кезде толар. Биыл жергілікті билік туристердің Балқаш қаласына қатынауын да жеңілдетіп, тағы бір әуе рейсін ашты. Ұшақ Алматы, Балқаш, Қарағанды арасына қатынайды. Қазір республикалық бюджеттен бөлінген қаржыға қосымша ұшып-қону жолақтары салынып жатыр. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, хабар 24. Қарағанды облысынан. Жамбыл облысында тұңғыш рет кәсіпкерлер арасында сайлау өтті. Пилоттық жобаны жүзеге асыруға еліміздегі 189 ауданның ішінен Жуалы ауданы таңдалып алынды. Оған 1000-нан аса бизнес өкілі қатысып, аудандық кәсіпкерлер кеңесінің мүшелері сайланды. Толығырақ өңірдегі тілшіміз тарқатады. Сайлау жазбаша және электронды түрде онлайн режимде өтті. Үміткер ретінде 14 жергілікті бизнесменнің кандидатурасы ұсынылды. Тәртіп бойынша кеңес мүшелері жасырын дауыс беру арқылы анықталды. Сол кәсіпкерлердің арасынан алынғаннан кейін, өздері сол салада жүргеннен кейін осы саланы одан арғы ауданымызды дамытады деген үмітпен келіп отырмыз. Өте дұрыс, уақытысында кәсіпкерлердің қолдау керек кезде именно кәсіпкерлердің арасынан алынып жатқаннан кейін оған артар үмітіміз өте үлкен зор. Қазіргі күні ауданда 3700 кәсіпкерлік нысандары тұрақты жұмыс істеп тұр. Сайлау науқаны кезінде ауыл кәсіпкерлерінің 35% белсенділік танытып, 9 адам аудандық кәсіпкерлер кеңесінің мүшесі болып сайланды. Ауылды жерлерде көп жағдайда кәсіпкерлер заңдылықтарды біле бермейді, түрлі қағаздар мен құжаттарды рәсімдеуде қиындықтарға тап болып жатады. Кеңес мүшесіне сайланған адам өз ауданындағы кәсіпкерлік саласындағы кемшіліктерді дер кезінде жеткізіп, кәсіпкерлердің мүдделерін қорғайтын болады. Алдағы уақытта аудандық кеңес мүшелері жабық түрде өздерінің төрағасын тағайындайды, ал ол автоматты түрде облыстық кеңестің мүшесі болып сайланады. Бұл жүйе сәтті жүзеге асып, нәтиже шықса, жалпы ел аумағында іске қосу жоспарда. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, хабар 24. Қазақ күй өнерінің бір саласы батыс мектебі десек, Атырау аймағы талай күйшілердің тал бесігі болған мекен. Құрманғазы мен Дина Еспай мен Баламай Сансында арқалы күйшілердің шығармалары халық жадынан мәңгі орын алса, олардың аспаптары музейде баға жетпе жәдігер ретінде сақтаулы тұр. Көрме залындағы жәдігерлердің ең құндысы Дина Нұрпейісова ойнаған күй аспабының түп нұсқасы. Жалпы көрме залындағы қай аспапты алып қарасақта өзіндік тарихмен қазақ өнерін жанына серік еткен тұлғалардың саусақ ізі сақталған. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Келесі әрмен қарай экспозициямыз бұл Құрманғазы Сағырбайұлы атамызға арналған экспозиция.
Атырау облыстық тарихи өлкетану музейінің домбыра залында 60-тан астам күя аспабы тұр. Мұнда күя тасы Құрманғазы домбырасының көшірмесі сақтаулы. Сондай-ақ Нұрғиса Тілендиев, Қаршыға Ахмедияров бастаған осы заманның талай ұлы тұлғаларының көз тірісінде ойнаған аспаптары аса бағалы жәдігер ретінде көрмеден орын алған. Ал мына домбыра әйгілі сазгер көз тірісінде күяны асатанған Дина Нұрпейісованың талай дүбірлі додаларда абыройын асқақтатқан аспап. Дина әжеміздің 16-шы жыл күйі Құрманғазы бабамыздың кішкентай күйінің жалғасы іспетті. Себебі екеуде халқымыздың азаттық аңсаған арманы негізінде туған шығармалар. Дина шешеміздің бұл домбырасы Орал өңірінде 1930-шы жылдары салған. Оны ұлы Мұрат Алматыдағы орталық музейге 1965-шы жылы табыстапты. Алайда әлдебір себептермен кері алып кеткен. Кейін аспап атыраулық өнер жанашыры Тұяқ Шәміліп деген азаматтың қолына түсіп, ол 1978-шы жылы осы музейге тарту етіпті. Жалпы көрме залындағы қай аспапты алып қарасақ та, өзіндік тарихы мен қазақ өнерінің жанына серік еткен тұлғалардың саусақтабы сақталған. Кәрі Каспий өңірінде батыстың домбырашылық мектебі қалыптасқан. Себебі Еділ жайық өзені бойында, Тайсойған және де Нарын құмдарында небір дәулескер домбырашылар мен атақтық күйшілер, жыршылар, термешілер, атақты орындаушылар дүниеге келген. Бұл игі дәстүр әлі күнге дейін жалғасын табуда. Атырауда күй атасы Құрманғазы атында гүлзар бар. 6 метрлік алып тұғырды қаһарлы күйші домбырасын білеп ойға шомған қалыпта тұр. Сондай-ақ Дина Нұрпейісованың да мүсіні өз атындағы саз мектебінің алдынан орын алған. Ал Нұрғиса Тілендиев атындағы облыстық кіші өнер академиясында жыл сайын көрнекті өнер қайраткері атында домбырашылар мен оркестрі сайысы тұрақты өтіп тұрады. Мұның барлығы қазақ домбырасы мен осынау ұлы өнерді бізге жеткізген тұлғаларға деген құрмет. Арыстан Беккенжи, Амантай Матенов, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау. Елордада Voice of Astana байқауы өз мәресіне жетті. Әділқазылардың шешімімен сайыстың бас жүлдесін грузиялық әнші Автандил Апсиламадзе жеңіп алды. Ал бірінші орында Англиядан келген Goldstone тобы мен отандасымыз Бердібек Құлагеров иемденді. Екінші орын қытайлық және украиналық өнерпазға бұйырса, үшінші орынға әзербайжандық әнші лайық деп танылды. Ән байқауында әлемнің 16 елінің өнерпаздары бақ сынады. Оларға Байғали Серкебаев, Валерий Меладзе сынды танымал әншілер мен өзге де белгілі тұлғалар төрелік етті. Айта кетейік, Voice of Astana байқау елорданың 20 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылды. Оның аясында қазақтың бір туар ұлы, талантты әнші Батырхан Шөкеновті еске алу концерті өтті. Сондай-ақ көрермендер Байғали Серкебаевтың шығармашылық кешін тамашалады. Концертте Қазақстанның және Ресейдің эстрада жұлдыздары ән шырқады. Әзірге айтарымыз осы, ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.